6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Дай ағамыз, қиырға барамыз, қаланы іздейміз, қаланы табамыз. Ұшқырлар сапарда қосылған қатарға, тамаша, тамаша жар сайып қастанды, алақай балалар саяхат басталды, тамаша, тамаша жар сайып қастанды. Ташкенттің ғимараттары ерекше екен. Иә, орта ғасырдағы көне қалаларда жүрген сияқтымын. Негізінде бұл шаһардың іргесі ертеде қаланған. Қала 16-шы ғасырдан бері Ташкент деп аталады. Онда бұл жердің тарихы тереңде жатыр екен ғой. Бәсе, сол үшін де Ташкентке жылына 4-5 миллион турист келеді екен ғой. Мына сұлулықты Дидар мен Айшаға да көрсетейік. Айша, Дидар, сәлем! Біз Ташкенттеміз! Өзбекстанның астанасы Ташкент қаласы. Оған қоса Ташкент уәлаятының әкімшілік орталығы. Қалада 2,5 миллион халық тұрады. Тянь-Шань тауларының батыс етегіне жапсарлаша сықтықта орналасқан Ташкент қаласы. Шымкент Самарқан жолының бойында орналасқан. Бұл жерлермен бұрын көп деген сауда керуендері өткен. Қазірде қалада үлкен-үлкен базарлар көп. Тұлпар, бұл Төлебейдің кесенесі. Сен ол кісі туралы білетініңді айтып берші. Төле қазақтың атақты биі, шешен болған адам, ұлы жүздің бас биі. Қаз дауысты Қазыбек, әйтеке билермен бірге ел басқару, төрелік айту ісіне араласқан. Қазақта бүтін билікке Төлебей жеткен деген сөз бар. Біздің жеті жарғы деп аталатын заңымызды жазуға қатысқан. Өз заманында Қазақ хандығының тұтастығы үшін күрескен қайраткер. Төле би 15 жасынан бастап билер бас қосқан жиналысқа қатысып, өзінің әділдігі мен шешендігінің арқасында танылған. Онда Төле би бабамыздың кесенесінің жанында суретке түсіп алайық. Тұлпар, мен саған бір қызық айтайын ба? Ташкентте Орталық Азиядағы ең алғашқы метро ашылған. Ташкент халқы 1977 жылдан бері метромен жүреді. Қаладағы метроның жалпы ұзындығы 50 шақырымнан асады. Барлығы 38 станция бар. Метроның құрылысы басталып, 10 жылға жуық жалғасыпты. Былтыр Ташкент метрополитенімен 71 миллион адам жүрген екен. Саяхатшылар, қалдарың қалай? Мына жердің әдемісінай. Қайда жүрсіңдер? Бұл Ташкенттің метросы ғой. Бұл өзіндік ерекшелік бар, өте қызықты нысандардың бірі. Әр станциясы түрлі ою-өрнектермен әсемделген. Бір қызығы, 2018 жылға дейін Ташкент метросында суретке немесе видеоға түсіруге рұқсат берілмейтін. Онда біздің жолымыз болған екен. Біз бұл жерді суретке де, видеоға да түсіріп алдық. Иә, расымен жолымыз болды. Үйге қайтқанда бәріне суреттерімізді көрсетіп, болған жерлерім туралы ауыз толтырып айтып беретін болдым.